Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы поль функцияларының толық жүйелері пост теоремасы. Дәріс жоспары функционалды түрік кластар бұл функцияларының толық жүйелері пост теоремасы. Бұл функциялардың арнайы кластары деп отырғанымыз. Американ математигі Эмиль Пост бұл функциялардың келесі дегідей түрік кластар негіз. Т0 0-ді сақтайтын бөл функциялар класы, Т1 1-ді сақтайтын бөл функциялар класы, S өзіне өзі түйіндес функциялар класы, M монотонды функциялар класы, L сызықты функциялар класы. 0-ді сақтайтын функциялар класы, функция 0-ді сақтайды, егер де F0 0 жиынтығы, яғни 0-ге тең болса, олай болса бұл Т0 класы. Т0 класын береді. Яғни Т0 класы дегеніміз осындай f(x1, x)n функцияларынан тұратын мынандай шартты қанағаттандырады. Бұл функциялар f0 0 жиынтығында 0-ге тең болады. Мысалы x пен y-тің яғни модуль 2 бойынша қосу функциясы конъюнкция бұлар Т0 класына жатады. 1-ді сақтайтын функциялар класы, функция 1-ді сақтайды, егер де f1 1 1 жиынтығы функциясы, то есть 1-ге тең болса, яғни т1 класы дейді, немесе оны басқаша f(x1, x)2, xn функциялар жиынтығынан тұрады, ол f1 1 1-ге тең деген шартты қанағаттандыратын болады. Мысалы x пен y-тің эквиваленциясы, x пен y-тің конъюнкциясы Т1 класына жатады. Түйіндестік деп отырғанымыз, айталық бізге x1 x2 бөлдік функциясы берілсін, оған түйіндес f жолша функциясы деп барлық айнымалылар мынау x1 x2 xn және f функцияның өзін оның қарама қарсы мәндеріне ауыстыруды айтады. Мысалы міне f жолша x1 x2 xn ол мәндесі болады. Мынау осы айнымалылардың инверсиялары, яғни қарама қарсы x1 инверсия, x2 инверсия, xn инверсия және де сол функцияның өзінің инверсиясы. Сонымен f жолша берілген f функциясына түйіндес функция деп аталады. Мысалы 1-ге түйіндес функция 0, x-ге түйіндес функция x, 0-ге түйіндес функция 1. X пен Y-тің эквиваленциясына түйіндес функция модуль 2 бойынша қосу функциясы болады. X пен Y-тің конъюнкциясына түйіндес функция X пен Y-тің дизъюнкциясы болады. Өзіне өзі түйіндес бөлдік функциялар класы, келесі класс, немесе S класы дейді. Бөлдік функция F өзіне өзі түйіндес деп аталады. Егер ол өзіне өзі түйіндес болса, яғни f(x1, xn) f жолша x1 xn-ге. Жағдайда біз өзіне өзі түйіндес функция дейміз f функциясын, немесе бұны s класы дейді. Так, мысал келтірген жерде f(x, y, z, x, y, x пен y-тің конъюнкциясы, y-тің z-тің, x пен z-тің конъюнкциялардың дизъюнкциялары. Жалпы n айнымалыдан тәуелді әртүрлі өзіне түйіндес бөлдік функциялар саны 2n-1 дәрежесіне тең болады. Өзіне түйіндес функцияларға мысал келтірілген. Өзіне өзі түйіндес функцияларға мысалы f(x, y, z) функциясы ақиқат кестесімен берілген өзіне түйіндес функцияны тану алгоритмі дейді. Бөлдік функцияның өзіне түйіндестігін тексеру үшін оған түйіндес функцияны айқын түрде алмай, тек бастапқы функцияның мәндерін қарама қарсы жиындарда салыстыру керек. Функция қарама қарсы жиындарда қарама қарсы мәндерді қабылдаған жағдайда ғана өздігінен қосарланады. Яғни бұл деген сөз өзіне өзі түйіндес болады деген сөз. Бөлдік функцияның
өзіне өзі түйіндес болуының жеткілікті шарты. Егер функцияның мәндер бағанында бірдің саны нөлдер санымен сәйкес келмесе, онда функция өзіне өзі түйіндес болмайды. Монотонды келесі класс бұл монотонды функциялар класы, немесе M класы дейді. Бұл функция, бұл функциясы F монотонды деп аталады. Егер кез келген альфа және бетта картеждер үшін F альфа кіші мектеп F беттадан, яғни осы монотондылық шарт орындалатын болса. Бұл класты M класы дейді. Мысал келтірілген X, Y функциясы, X пен Y-тің конъюнкциясы, дизъюнкциясы, X пен Y-тің. Элементар бұл функциялардың ішінен монотонды болатын, мысалы конъюнкция және дизъюнкция. А монотонды болмайтын керісінше бұл шифер штрихі және перистрелкасы. Теоремалар енді мынадай құрамында терістеуі жоқ, дизъюнктивті қалыпты формасы бар, нөлден және бірден өзгеше бөлдік функция монотонды функция болып табылады. Келесі класс сызықты функциялар классы. Логикалық функция сызықтық деп аталады, немесе оны L класы деп атайды. Егер оның жиналған көп мүшесі, көп мүшесі сызықтық болса. Яғни жиналған көп мүшесінде біз мына дизъюнкцияның орнына модуль 2 бойынша қосу боламыз. Модуль 2 бойынша қосу болса, онда жиналған көп мүшесі болады. Бөлдік алгебрада мысал үшін конъюнкция, дизъюнкция, инверсия қосу үш операциядан тұратын екілік жиынды бөлдік алгебра деп атаймыз дедік қой. Біз бұрын алдыңғы дәрістерімізде ал жиынды алгебра алгебрасында конъюнкция, инверсия және де дизъюнкцияның орнына модуль 2 бойынша қосуды қоямыз. Сонда жиынды алгебрасы шығады. Так, екі аргументтен тұратын мынадай f x бір x екі барлық 16 бөлдік функциялардың ішінен тек қана 8-і L класына жатады. 0, 1, 0 әрқайсысы функция, бөлдік функциялар, иә? Модуль 2 бойынша қосу, эквиваленция, бірдей функциялар, x1 және x2 және олардың инверсиялары. Инверсиялары. Яғни осы 8 функция мына L класына жатады. Сызықтық, немесе сызықтық функциялар класына. 0, 1 модуль 2 бойынша қосу, эквиваленция, x1, x2 және x1-дің инверсиясы, x2-дің инверсиясы. Так, келесі сұрақ енді бөл функцияларының толық жүйелері. Функциялардың толық жүйелерін анықтамасы дейді. Логикалық функциялар жиыны, немесе бөлдік функциялар жиыны, P2 бұл негізгі жиын. Яғни, ал оның операциялары дизъюнкция, конъюнкция, терістеу болатын. P2, конъюнкция, дизъюнкция, инверсия алгебрасы, логикалық функциялардың бөлдік алгебрасы деп аталады. Жаңағы айтып кеттік, иә. Кез келген логикалық функция бұл формуласы түрінде кескінделеді, яғни дизъюнкция, конъюнкция, терістеудің суперпозициясы түрінде. Бұдан бұл формулаларының жүйесі осында функционалды толық жүйе болып табылады. Бұл формулаларының жүйесі функционалды толық жүйе. Яғни оның ішінде міне конъюнкция, дизъюнкция, инверсия бұл функционалды толық жүйе. Бұл кесте түрінде берілген кез келген функцияны бөл алгебрасының формуласы түрінде кескіндеуге болатындығын көрсетеді. Келесі теоремада егер функционалды толық осынды жұлдызша жүйенің барлық функциялары осынды жүйенің формулалары арқылы өрнектелсе, онда осынды жүйеде функционалды толық жүйе болады. Мысалда, бірінші мысал. N1, мысалы, конъюнкция, дизъюнкция, инверсия. Осы операциялардың тұратын жиыны бұл функционалды толық жүйе болып табылады.
функциядағы нөл тұрақтысынан басқа кез келген бұл функциясы жетілдірілген дисъюнктивті нормал форма арқылы ұсынуы мүмкін. Яғни n1-ден алынған функциялардың суперпозициясы түрінде. Ал нөлді x және x-тің инверсиясын конъюнкциясы формуласы түрінде беруге болады. Екінші мысал, n2 жиыны мысалы конъюнкция модуль 2 бойынша қосу 1 операцияларынан тұрады осындай жиын. Бұл функционалдық толық жүйе болып табылады. Бұлда себебі кез келген бұл функциясын Шигалкин көп мүшесі, яғни n2 функцияларының n2-дегі функциялардың суперпозициясы, ал 0 тұрақтысы 1 модуль 2 бойынша қосу 1 формуласы түрінде беруге болады. Мысалы n1 конъюнкция, дисъюнкция, инверсия тұратын болса, n2 жиыны конъюнкция мен тек қана инверсиядан тұратын болсын. Бұрын көрсетілгендей, біз бұның алдында айтып кеттік, n1 жиыны бұл функционалды толық жүйе деп жаңа айтып кеттік. Енді n2 жиынындағы конъюнкция және инверсия бар бұнда, ал дисъюнкцияны n2-дегі функциялардың суперпозициясы арқылы ұсынуға болады. Мысалы, x қосу y, x пен y-дің дисъюнкциясы, оның қос терістеу орналатын болса, қос терістеу түрінде оны кескіндейтін болсақ, өрнектейтін болсақ, және де астындағы инверсияны ашып жазатын болсақ, онда x-тің инверсиясы, дисъюнкциямыз қарама-қарсы конъюнкцияға айналады. Сонымен n2-міз толық функционалды жүйе жатады. Себебі біз конъюнкция, инверсия, дисъюнкцияны конъюнкция менен инверсия түрінде ұсындық. Шефер штрихы бұл функция базис болады. Бұлдың бір ғана функциясынан тұратын функционалды толық жүйе болады. Бір ғана функция, мысалы шефер штрихы, перистрелкасы деген сияқты. Келесі мына перистрелкасы бұл да толық функционалды толық жүйеге жатады. Келесі сұрақ болсын теоремасы толықтық туралы. Бұл функцияларының жүйесі толық болу үшін оның T0, T1, S, N, L, S жабық немесе тұйық кластарының ешқайсында болмауы қажетті және жеткілікті. Яғни бұл функцияларының жүйесі толық болу үшін ол мына жаңағы 5 аталған кластардың ешқайсында болмауы қажетті және жеткілікті. Келесі пост кестелері. Бұлды функцияларды берілген f1, f2, fn жүйесінің толықтығын анықтау қажет болатын кейбір есептерде кестелер құрастыру керек болады. Бұл кестелерді бос кестелері деп атайды. Бос кестелер деп атайды. Яғни көлденеңінен жолдарда функциялар орналастырылады. Бағандарда кластар, T0, T1, S, L, M кластар орналасады. Енді осы яшықтарға, кестелердің яшықтарына плюс-минус таңбалар қойылады. Яғни функцияның қай класқа кіруіне байланысты, құрамына байланысты плюс-минус таңбалар қойылады. Жалпы енді мына бұл функциялар жүйесі толық болу үшін осы мына бағандарда кем дегенде бір минус тұруы керек. Әрбір бағанда кем дегенде бір минус тұруы керек. Сонда бұл функциялардың берілген жүйесі толық болуы қажетті және жеткілікті деп есептеледі. Базис. Функциялардың толық жүйесі базис деп аталады. Егер осы функциялар жүйесінің кез келген
өзімді күшкі жиыны толық болмаса. Басқаша айтқанда базис бұл пульдік функциялардың минималды толық жүйесі. Логикалық функциялардың кез келген базисінде, немесе пульдік функциялардың кез келген базисінде ең көп дегенде 4 функция болады. Дәрісіміз ауысымен аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға.